Мен тісімді сүйемін. Мен әлімді сүйемін. Мен сенің тастарымды сүйемін. Мен ата-анымды құрметеймін. Мен әлімді сүйемін. Жақсы оқушы боламын. Жақсы тілек тілеймін. Мен тісімді сүйемін. Қазақ тілін үйренемін. Еркін сөйлеп боламын. Күніміз ашық болсын. Сәттілік тілеймін. Көп бойым аламын. Елімізде бірлік пен татулық болсын. Аман сау болайын. Жақсы балалар, отырмастан бұрын шашылған сөздерді жинаймыз, өткен тақырыпты қайталаймыз. Халық болжамдары. Осы тапсырма арқылы топқа бөлінеміз. Мирослав,
Таймер жіберілді. Бастаймыз. Мысық айналы тұрналаса, күн бұра немесе жүзбір болады. Құстарға ұясы бой жерге салса, жас құрғақ болады. Аспанда жұлдызда көп болса, күн жылы болады. Жас назарғылы болса, күз жылы болады. Дала тышқандары топ болып, шоп жұмаса, жұқында жалын шыршын жылады. Шып көп төсе, шып көрін әседі. Кира? Жеті сөйлем болды. Кері байланыз. Миша? Мирослав сөйлем құрастырады. Мирослав сөздердің орендер түбін сақтай. Мен қосыламын, Мирослав ең көп сөйлем қалық болшамдары тақырыбына жататын сөйлемдерді айтып шықты. Өте жақсы, Мирослав, жарайсың. Жақсы балалар. Табиғат ортақ ойымыз тақырыбына көшейік. Жаңа сөздермен танысайық. Сөздерді дұрыс айтуға үйренеміз. Менің артымнан қайталаймыз. Бүркітші. Бүркітші. Қақпашы. Қақпашы. Тұзақшы. Тұзақшы. Міндет. Міндет. Тал. Тал. Төңірек. Төңірек. Жұлдыз. Жұлдыз. Енді осы сөздерді суреттермен салыстырамыз. Бүркітші. Бүркітші. Қақпашы. Қақпашы. Тұзақшы. Тұзақшы. Тал. Тал. Жұлдыз. Жұлдыз. Жақсы балалар, енді осы сөздерді екі топқа бөлеміз. Бірінші топ жуан сөздер, екінші топ жіңішке сөздер. Мен жазылған сөзге көрсетемін, сіздер оны атап, оны қай топқа жататынын айтасыңдар. Жансерік. Бұл көзі жіңішке сөз. Жақсы балалар, бірінші сөзді атайсыз, сосын айтасыз. Полина. Қақпашы жауын сөз. Жуан сөз. Жуан сөз. Снежана. Тұзақшы жуан сөз. Келесі сөз, Максим. Міндет жіңішке сөз. Келесі сөз. Тал жуан сөз. Түнірек жіңішке сөз. Жақсы. Үшінші топтан Ильяна сұрақ келеді. Жұлдыз жауан сөз. Арулан, қайталап шық. Жұлдыз жауан сөз. Жақсы балалар. Осы сөздермен бүгін сабақта жұмыс жасаймыз. Табиғатсыз адамға өмір жоқ, ойға сабақ барысында келеміз деп ойлаймын. Бейне материалға назар аударайық. Ауа, қандай тамаша? Күн сәулесі шуағын шашып тұр. Жұмыс істеуге қолайлы күн. Дана, маған көмегің қажет. Көшетті абайлап ұстап тұр. Алан, не үшін көшет отырғызу керек? Адам баласына таза ауа, таза су қажет. Ал таза ауаны бізге жасыл желектер береді. Сондықтан көшет отырғызуымыз қажет. Сөндім, көшет болашақта үлкен ағаш болады. Ағаш гүлде бізге жеміс береді. Ал енді менімен жүр. Бұлаққа барып, тағы су алып келеміз. Алан, суды босқа шашпа. Әкем, судың да сұрауы бар деушеді. Дұрыс, Дана, адам баласы сусыз өмір сүре алмайды. Сондықтан біз суға құрметпен қарауымыз керек. Суды үнемдеп пайдаланып, бұлақтар, өзендер мен көлдердің тазалығын сақтауымыз керек. Табиғат адамға берілген сый, оған жауапкершілікпен қарауымыз керек. Табиғатты қорғауымыз қажет. Табиғат адамзаттың анасы екенін білемін, Алан. Алан, қарашы,
кішкентай балапан жерге түсіп қалыпты. Бұл балапан өз ұясында, анасының жанында өмір сүруі тиіс. Адам баласы жан жануарлардың тіршілігіне араласпауы тиіс. Дұрыс айтасың, балапанның ұясын табайық та, балапанды ұясына салайық. Мына ағаштың бұтағында бір ұя бар екен, онда тағы екі балапан отыр. Сол ұядан осы балапан құлап қалған болар. Бүгін қандай жақсы күн болды, біз балапанға көмектестік, үнемі жақсылық жасау керек. Дұрыс айтасың, Дана, табиғат бізге аманат емес пе? Жақсы балалар, өте жақсы бейне материал. Сонымен, сіз қалай ойлайсыз, Қазақстанның табиғаты қандай? Борис. Қазақстанның табиғаты өте әдемі. Данияр. Қазақстанның табиғаты өте бай. Снежана. Казахстанның табиғаты өте жақсы. Кира. Казахстанның табиғаты өте сұлу. Жансина. Казахстанның табиғаты өте қызықты. Балалар, мен сіздермен толық келісемін. Мәтін алды жұмыс. Бұл тақырып бойынша көбірек білім мәлімет алу үшін әр топ өз мәтінімен жұмыс жасайды. Кейін алған білімдерінен бөліседі. Бірінші топ. Сұрақ-жауап әдісі арқылы мәтінін талдайды. Екінші топ. Диаграмма құрастыру әдісімен өз мәтінімен таныстырады. Үшінші топ. Формула арқылы өз мәтінімен таныстырады. Жақсы балалар, құлақтарымызға наушник киіп, мәтіндерімізді тыңдаймыз. Пойти. Жақсы балалар, дұрыс айтамыз. Бірінші топ, сіздердің мәтіндеріңіз кім туралы? Лиза? Мәтін әншілер туралы. Екінші топ, Инкар? Мәтін кәсіпкерлер туралы. Үшінші топ, Арулана? Мәтін оқушылар туралы. Жақсы балалар, бұл мәтінмен өте жақсы жұмыс жасау үшін оны тағы да қайталап тыңдап шығамыз. Тыңдаймыз. Thank you.
бірінші топ өз жұмысын, сөйлесу құрастыру жұмысын бастайды. Екінші топ диаграмма құрастыру жұмысын бастайды. Үшінші топ формула арқылы мәтінді талдау жұмысын бастайды. Бұл жұмысқа 7 минут беріледі. Кімнің тобы дайын? Бірінші топ дайын. Жақсы балалар, топтық жұмысымызды аяқтаймыз. Орнымызға отырамыз. Бірінші топ өз жұмысымен жақсы. Кім бастайды? Кімді табиғатын ажырамас бөлігі деп атайды? Адам табиғатын ажырамас бөлігі. Әнші де кімді атаймыз? Әнші ән ұлыды кісіп еткен адам. Қазақ әншілікі кірі? Кірі. Қазақ әншілікі бүркінші ұстырды бүтінде, қақпанши қабынды тойғызады. Тұяқшы аш қалдырмайды, деп тіршіліктің бір тұлқасы ретінде қарапайды. Әншінің сірігі не? Е жүгірді пұстсалы, сөйлі сәтіна дер сұралған. Жақсы? Болды? Балалар, бұл
топтың жұмысынан біз кіммен танысты? Бұл мәтін кім туралы болды, Жансер? Бұл мәтін аңсалы туралы болды. Дания? Мәтіннің мағынасын түсінем. Кері байланыс емес, бұл мәтін кім туралы? Мәтін аңшылар туралы. Дұрыс, бұл мәтін аңшылар туралы. Ал бірінші топ өз жұмысын қалай жүргізді? Кері байланыс. Бірінші топ мәтіннің мағынасын түсінеді. Бірінші топ мәтін бойынша қарапайым суреттерге жауап береді. Өте жақсы. Рахмет, балалар, отырамыз. Сіздің жұмысыңыздан аңшылар туралы білдік. Екінші топ диаграмма әдісі арқылы өз мәтінімен таныстырады. Дұрыс тұрамыз. Кімге микрофон? Кім? Суды бастамаңыз, үндеміз. Ағаштар ауаны тазартады. Ауаның ластануы атмосфера үшін ең қауіпті. Қоқысты уақытында жинау керек. Табиғат адам ұшыл асыл ана. Қалай тамаша өз жұмысын жалғастырды. Рахмет, балалар. Біз сіздердің жұмысыңыздан табиғатты қалай қорғау, қалай сақтау керегін білдік. Жақсы, кері байланыс. Екінші топ қалай жұмысын жасады? Екінші топ мәтіннің мағынасын түсінеді. Екінші топ түсіндіріп бере алады. Максим. Екінші мәтіннің мағынасын түсінеді. Екінші топ мәтіннің мағынасын түсіндіріп бере алды. Рахмет, балалар, отырамыз. Үшінші топ тақтаға шығады. Нет, не стоит.
Асы жасы. Орман. Орман. Да. Ауа тазалығы. Ауа тазалығы. Жақсы. Сен жаңында балалар. Балалар жаңды түген, түгеттін, түгеттін. Жақсы. Жануарлар, аруларымыз. Жануарлар. Жануарлар. Бізден сөзге қысқа қуанады. Табиғат. Біз. Табиғаттың аялу керек. Аялау керек. Бұл сөйлемді әлемі қалып шық. Қайталам. Табиғатты аялау керек. Жақсы балалар, енді мен қарап шығамын. Дұрыс. Лиза, дұрыс. Максим жалғау түрлерін өте жақсы біледі. Миша жалғау түрлерін біледі. Және дұрыс қолдана алады. Данияр мен Его Богдан. Ережені біледі, дұрыс қолдана алады. Бұнда бір де қате жоқ, өте жақсы қыздар. Снежаным мен Инкар жұмыстары өте жақсы, бір де қате жоқ. Кира, Арина. Тапсырманы дұрыс орындады. Илья, септік жалғауын дережесін қайталашы. Үйде септік жалғауын дережесін алып, тағы да қайталап шығарсын. Екі қате жіберілді. Жақсы бағалар. Тақырып бойынша сөйлем құрастырды. Бейне материал көрдік. Грамматикалық тапсырманы орындадық. Енді табиғаттың атынан біз хат жазайық. Сіздер аңшылар туралы мәтінмен бізді таныстырдыңыз. Сіздер аңшыларға хат жазыңыз. Табиғаттың атынан сіздер кәсіпкерлерге хат жазасыз. Ал сіздер өздеріңізге, оқушыларға хат жазасыз. Бұл жұмысқа 3-4 минут беріледі. Бұл жұмысты 2-2-ге бөлініп орындайық. Қайсы топ дайын? Кім топқа шығады?
аяқтаймыз. Жақсы балалар, бірінші хат пен кім шығады? Микрофон. Біз сізге қуаныш әкелеміз. Адам, адам табиғаты жарамас бөлігі. Рахмет, балалар. Адам табиғаттың ажырамас бөлігі деген сөздермен өз хаттарын жалғастырды. Отырамыз. Екінші топтан кім шығады? Хаттарыңыз өте жақсы. Осы кімге жіберілген ол хат жүректеріне барады деп сенемін. Кәсіпкерлер ауаны тазалауға өз үлесін салады деп ойлаймын. Рахмет. Отырамыз. Үшінші топтан. Оқушылар. Отбасымен табиғатқа шыққанын қалай тамаша. Мен сені қаласа аламын, мен таза болсам, сен қуанасың. Сондықтан табиғатты аяла. Жақсы балалар, сіздердің де хаттарыңызды естідік, орныңызға отырамыз. Кері байланыз. Тез-тез ғана айтып шығамыз. Бірінші топтан Полина мен Лиза шықты. Олар өз хаттарын, хаттарын дұрыс құрастырды ма? Мәтіннің мағынасын жеткізді. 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 Жақсы. Екінші топтың жұмысын бағалаймыз. Екінші топ өз ойын түсіндіре біле алды. Үшінші топтың жұмысын. Мәтіннің мағынасын жеткізді. Жеткізе алды және хат жазу ережесін сақтады. Жақсы балалар. Енді қар жауғанда әр жануар, құстар қардың үстінде өткенде өз іздерін қалдырады. Бүгінгі сабақ сіздің жүректеріңізде қандай із қалдырды деп сабағымызды қорытындылаймыз. Партада осындай стикерде әр жануарда олардың іздері бар. Артына жазамыз. Сіздердің жүректеріңізде бұл сабақ қандай із қалдырды. Жазамыз. Жақсы. Ярослава тақтаға шығады. Балалар, ағашты сындырмай. Сындырмаңдар, дейді Ярослава. Ағаштарды сындырмаңдар. Полина. Лиза. Мигар, менің ойым. Рахмет. Данияр. Сізді жүректеріңізден шықты. Өй тапсы
тапсырмасы үйде жаңа сөздермен бес сөйлем құрастырамыз. Сабақ аяқталды. Бәріңізге үлкен рахмет. Сау болыңыз. Сау.